Түн ортасы, қасыңда жақын адамың жоқ. Отырсың менің парақшамды ақтарып. Түн ортасы, жақыныңның хабары жоқ. Тағы тура жолдан секіріп аттадың. Бір түрлі пенде, ақыл есің кем бе, білмеймін. Әйтеуір маған солай көрінесің. Жасырын номер, түнде, сағат түнгі 1-де. Өзің сияқты бір түрлі хаттар жібересің. Ақылға салып қарасаң, мүлде дұрыс емес. Ақылға сала алмайтын болып тұрсың ба сонда? Кірмей қалған болар мүмкін саған дұрыс ес. Болмаса сүрінбес едің ғой түзу жолда. Айналайын, менің отбасым бар. Мені шақырма өзің сияқты отбасуға. Жетер менде алынбаған ақың жоқ. Менде саған саусағымның ортасы бар. Мазалама мені, кім болсаң да. Көңіліңе түн төніп тұрса.